Сәлеметсіздер ме? Менің каналыма қош келдіңіздер. Менің атым Кәусар. Ал мына кішкентай нанды кімге жасап бересің? Бұны мен сіңліме жасап беремін. Қанекей, қалай жасайды нанды? Мен Ақырын ақырын солай істейміз ба? Бүйтіп, сосын ортасынан бүйтіп, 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 сосын ортасына бүйте саламыз. А, қандай күшті, әдемі болып шықты. Болды. Міне, қарындасымның да наны дайын болды. Аха, қазір тандырға пісіреміз, содан кейін дәмді нан болып шыққанда достарыңа көрсетесің, жарай ма? Жарайды. Ал достарыңа не дейміз? Сау бол дейміз. Сау болыңыздар. Мінекей, тандыр нанымыз қазір тандыр нан пісіп жатыр. Қазір пісіп шықсын, мына табаққа салып аламыз.